Достар, Түркістанға саяхат жасайтын уақыт бұл. Мен қазір тағы бір жаңа қалашыққа келдім. Түркістаннан 30 шақырым жол жүріп, осындай кезінде 16-17 ғасырларда осы жерде сауда саттық. Әскери үлкен қамалы болған, өзінің медресесі бар, өзінің үлкен қонақ үйлері бар. Тіпті канализация жүйесі болған осындай ерекше қалашыққа келдім. Бастаймыз саяхатты. Медресеге келе жатырмын. 16-шы ғасыр. Мына жерде балалар осы жерде. Осы қалашықтың тұрғындары діни білім алатын, Құран жаттайтын жер болған. Міне, 16-шы ғасырдан хабар беретін мынау нағыз түпнұсқасы, сол заманнан сақталған қызыл кірпіштер. Барлығы стандарт болған ғой сол кезде. Сол стандарттан ауытқымаған. Мынау бәрі 5 сантиметр мына. Мына кейінгілер осының нобайында жасалған. Көрініп тұр, иә, бірден. Мұның құндылығы былай жанның қарағанның өзінде сезіледі. Қараңыз, қандай үлкен медресе болған. Мұнда бар жоғы сол заманның өзінде 10 мың, 15 мыңға жуық адам өмір сүрген. Соның өзінде осындай жағдай жасалынған. Негізі бұл сол кездегі саудагерлер, мақты ірі байлар тұратын қалашық болған ғой. Гу-гу қайнап жататын, сауда жүріп жататын жер болған. Міне медресеге кірдік. Олай қарап, Құран оқитын болған. Құбыла көрініп тұр өзі. Бөлме бөлмелеріне бөлініп отыратын жағдай болған. Мына жерде азан шақырылған. Барлығы сол кездегіндей сақталынған. Ғажап, иә? 16-шы ғасырдан бері осылай өзінің құнын жоймай сақталып тұр. Мына жердің өзінде сол кезде құйылған құштар ғой мынаны. Қалай сақталып тұр, иә? Түсіне дейін әдемі сақталған. Қызыл кірпіштер. Барлығы кәдімгі орнымен. Мына медресе, қазір медреседен шығамыз. Мына жерден баспалдақтан көтеріліп, бәрі азан шақырылған. Медреседен шығып, діни сауаты бар адамдар Сауран хана қасында демалған. Мына қарама қарсы. Сөзден шығады да. Қазірше өзіміздің тілмен айтқанда қонақ үй. Діндар адамдардың. Бөлме бөлмелерге ол кезде жылыту оңай болмаған ғой бөлмелерді. Биіктігі де төмен. Сосын бөлмелерді кішкентай болған осылай. Есесіне барлық адамға жағдай бар. Бөлме бөлмесіне кіріп кетіп демалуға діндар адамдар сол кезде бір-бірімен ақылдасып 16-шы ғасырда бұл жер Қазақстанға ислам дінінің кеңінен таралуына ықпал еткен жер ғой. Сол ғасырда өмір сүргенде мен кім болар едім деп ойлаймын. Мүмкін бір діндар кісінің қызы болған шығармын егер осы жерде өмір сүрсем. Осы бөлме сақталып қалған екен. Кіре берістерінің барлығын. Әрине мынау сол кездерді нобайын сақтап қалу үшін жасалған. Ал осы жерлері көрініп тұр сол заманнан. Бұл 13-ші ғасырда Ақорданың астанасы болған бұл жер. Кәдімгі астанада тұрмыстар қазір. Ал 14-ші ғасырларда Әмір Темір бұл жерді қоршап, әскери қамал жасаған. 19-ші ғасырға дейін, 19-ші ғасырда ғана толығымен күйреген бұл жер. Күйрегеннің өзінде осындай керемет ескерткіші бар сақталған. Қасиетті жер. Қаншама Құран оқылған кезінде осы жерге. Айтып тұрмын ғой, біздің елімізге ислам дінінің таралуына үлкен бір үлес қосқан қалашықтың бірі ғой. Кейін бұл жердегі 10-15 мың адам бұл жерді тастап-тастап қала көрегеннен кейін келесі ауылға қарай көшкен. Міне, жаңа мен айтқан құдық. Сөзімнің бір дәлелі. Кіре берісте осындай су алатын жер болған. Терең құдық болған кәдімгідей.
мөлгеген тыныштық. Құстардың дауысы ғана естіледі. Былайша қарағанда тіршілік тоқтап қалған сияқты. Бірақ тіршілік тоқтаған жоқ. Мұна тіршілік иесіне қарасаңыздаршы. Не деген қызы өмір жүріп жатыр мына жерде. Мынаны қараңыз, тамағын тасып бара жатыр. Астыға кетіп бара жатыр. Біреуі оңға, біреуі солға. Бұлар да тіршілік иесі. Қайнаған өмір жүріп жатыр. Бәрі асығыс бір жаққа. Не болып жатыр, а? Қайда асықтыңдар барлығын? Түркістанға саяхат жобасы облысқа тиесілі бүкіл аудан, ауыл, елді мекеннің барлығын аралап жатыр ғой. Қазір осы мен тұрған жер Отырар ауданына қарасты. Саяхаттаушылардың барлығы алдымен осы жерге келеді. Осында толық ақпаратты алады. Қай жерде не бар, қанша қашықтықта. Содан кейін ары қарай саяхатшылар сол өздерінің жоспарымен ары қарай саяхатын бастайды. Ал мұнда ақпарат алудың құны не бәрі? Балаларға 50 теңге, үлкен кісілерге 200 теңге. Сенесіз бе? 200 теңгемен сонда құнды ақпараттың бәрін алуға болады. Және бұл жерде ең маған ұнайтыны құнды жәдігерлер бар. Кеттік. Алтыншы ғасырға тиесілі осындай құнды жәдігерді көріп, осы жерден кете алмай тұрым. Бұл Түркістан облысының Отырар ауданына қарасты Көкмардан деген ауылда бір қойшы кісі кездейсоқ осыны көріп қалған ғой, сөйтіп археологтар хабарласқан. Осы үлкен құмыра кезінде қазіргі тоңазытқыштың рөлін атқарған былайша айтқанда. Бұның ішіне ет сақтаған, азық түлік, дәнді дақылдар дымқылдап кетпес үшін осыны жерге түгелдей көміп, осы жерге дейін осының ішінде сақтаған. Алтыншы ғасырдан бері міне қазір өздеріңіз көріп тұрсыздар. Әрине бұл бөлшектелген күйінде табылған, сынған, осының бәрі қайта қалпына келтіріліп, міне осылай сақталып тұр. Керемет, иә? Бізді әп сәтте осы жерде бізді алтыншы ғасырға апара салды осы құмыра. Осындай дүниелерді көргенде, асыл мұраларды көргенде мен қатты қуанамын. Көзіммен көріп тұрғаныма. Қандай шеберлікпен жасалған деймін. Қаншама еңбек бар. Сосын бір байқайтыным, жай ғана құмыраны жасап қоя салмайды. Оны әсемдеп, осылай белгілерін салып, археологтарға бұның ішінде дәнді дақыл сақтағанында анықтау оңай болған, өйткені осындай бидайлардың да бояулары бар, сурет салынған секілді. Қатты жақында оқып қорқасын. Керемет. Тағы да басқа да жәдігерлер бар, мында қазір шетінен бәрін көрсетемін. Отырардағы осы сапар орталығына келіп, мұндағы жәдігерлерді көріп, жаным рахаттанып жүрмін ғой. Неге десеңші, қазақтар малдың соңынан еріп жүре бергенде, оларда мәдениет болмаған деген секілді әңгімелерді оқып қаламыз кейде-кейде, иә? Ешқандай да оған бір дәлел. Мынаны қарасаңызшы, 13-ші, 14-ші ғасырдың өзінде бізде шыныдан осындай шүмек, түбек жасалған ғой. Шыныдан таза болу үшін осы 13-ші ғасырдың өзінде шыныдан бұйымдар жасаудың шарықтау шегі болған. Достар, міне оның дәлелі осы мұражайда сақталып тұр. Мына шүмекке қараңызшы, қандай өнер десеңізші, қандай шеберлікпен жасалған. Шынында да шынының таза бұйым екенін барлығымыз білеміз ғой. Ешқашан көрген жоқпын, шыныдан жасалған, мұны қазір технологияның дамыған заманы деймін, соның өзінде шыныдан жасалған осындай түбектерді мен бірінші рет көріп тұрмын. Достар, өздеріңіз білесіздер, өткен бағдарламаларын бірінде айттық, Отырарда қандай үлкен монша болғанын. Ал қазір мен осы жерде сол моншаның еденіне төселген осы кафельді көріп тұрмын ғой, еден төсемесі. Қарасаңыздаршы, қандай эксклюзивный дүние. Қазіргі біздің мына заманауи өзіміздің еден төсемелерден бір пұт кем емес. Тіпті мынау өзінің көркемдік әдемілік бояуының өзі таптырмас. Ерекше екен.
Күшті, күшті. Осын айт көргенде кәдімгі сол ғасырларға барғандай боласың ғой. Нашыны әйнектен ашуға болмайды екен, ұстауға болмайды деп. Кәдімгі ұстап көрім келіп тұр бояулардың барлығын. Бір байқасаңыздар, Қожа Ахмет Яссауи кесенесіндегі түстер барлық жерде кездеседі. Көгілді түс осындай. Бояуымен сақталғанын қарасаңызшы, 13-ші ғасырдан бері өзінің құнын жоймай тұр. Қандай шеберлікпен жасалады, иә? Бұрын тек қана біздің ер адамдар ғана емес, қыздар да осылай бөрік, тақия киген ғой. Жараса кетті ма? Енді қымыз ішейін. Өздеріңіз осы жердің түйе ұстайсыздар, иә? Бір кесе беріңіз. Қою екен, е? Бір кесе қымыры. Он үшінші ғасырдың аралығында біздің бабаларымыздың қалай өмір сүргенін көзбен көріп, әбден тарихқа қанығып, жаным рахаттанып отыр. Оның үстіне қарасаңызшы, жол жөнекей осындай таза құмыран шұбат осы. Ауылдың дәмі мынанша алдыма құртты алып, рахаттанып отырмын ғой. Тақияның жараса кеткенін қарасаң шықтен. Ай, керемет, най. Кеш батты, мен бір саябақтың ішінде серуендеп жүрген сияқтымын, иә? Шын мәнінде олай емес. Мен кештеті бір үйге келе жатырмын. Қарасаңызшы, кәдімгі қоржын там бұрынғы. Бұл бірақ жай үй емес, көрермен. Бұл қазақ вальсының королі, біздің еліміздің әнұранының авторы Шәмші Қалдаяқовтың үйі. Шәмші Қалдаяқовтың бұл үйі бүгінде мұражайға айналған, ішінде сол кісінің ұстаған, қолданған бүкіл бұйымдары бар. Өзімді бір түрлі бақытты сезініп келе жатырмын. Өйткені бала күнімнен Шәмші атамыздың бүкіл әндерін жатқа айтатын едім. Ыдыс аяғы жуып жүріп, үй жинап жүріп, мектепке бара жатып, ыңылдап, үнемі Шәмші атамыздың барлық әндерін айтып жүретін едім. Бүгін міне автордың үйіне табан тіреп келе жатырмын. Қарыштым. Міне осындай шағын ғана самантам. Ерекше сезім. Аяғымыз, шешеміз. Осы Шәмші атамыздың үйіне меңгеруші болып отырған кісі, Серік деген кісімен сөйлестім жаңа. Барлығын сұрап біліп алдым. Мен бұл Шәмші атамыз тұрған қара шаңырақ деп ойлаппын, бірақ бұл Шәмші атамыз Қалдаяқ ұста
Шәмшінің әкесі сол кісінің қара шаңырағының нобайында жасалған осындай екі бөлмелі қоржын үй екен. Мұны Шәмші атамыздың жаңағы 90-ға толған мерейтойы қарсаңында облыс әкімі сондай бастама көтеріп, оны көпшілік қолдап, сол көпшіліктің көмегімен осындай үй тұрғызылған екен саябақтың ішінен. Мен ойлаймын, Шәмші атамыздың тұрған үйінің айналасын баққа айналдырған екен десем, олай емес екен. Дегенмен де менің көңіліме бір жаңағы қуаныш ұялатып тұрғаны, ол қара шаңырақ бұзылып кетсе де, Шәмші атамыздың қолданған бұйымдарын, жалпы сол ол кісі қандай үйде тұрды деген мен сияқты қызығушылық танытқан адамдарға көзіне елестету үшін, жалпы соны білу үшін осындай үйдің бары жақсы болған екен. Енді жалпы біз Шәмші Қалдаяқов деген кезде көбіне өзіміздің әнұранымызды, сосын жаңа көптеген әндерді бала күнімізден айтып жүрген тек қана сол шығармашылық адам ретінде ғана білеміз ғой, басқа ақпараттар менің ойымша онша көп емес. Жаңа ғана мен Серік ағамен сөйлескен кезде Шәмші атамыздың жалпы қандай отбасынан шыққанын, кім болғанын көбірек бір ерекше бір мағлұматтар естідім. Мәселен, мынаған қараңыз. Мына кітап, міне, қараңыз. Кәдімгі арабша жазылған осындай қалың кітап. Осы кітапты міне біздің Шәмші атамыздың әкесі Қалдаяқ атамыз оқыған екен кезінде осы кітапты. Демек, араб тілін меңгерген. Одан бөлек бұл кісі діндарлықтан бөлек ол кісінің ұсталығы болған. Тіпті жаңа естіп жатырмын, сол кездің өзінде ауылдың, ауданның әкімдері кәдімгі бұйрық шығарып, мықты ұсталар қажет болған кезде Қалдаяқ атамыз іздеп тауып шақыратын болған ғой, бұйрық шығарып, осындай мықты ұста бар деп естіп. Сондықтан көрдіңіз ба? Ал және тағы бір қызықты ақпарат мені қызықтырғаны, бұл Шәмші атамыздың анасы Сақып Жамал анамыз, ол кісі мықты төрелердің ұрпағынан шыққан екен. Бұқарбай, Шәді деген төрелердің қарындасы болған. Сол кісінің жанында жүріп, біздің Қалдаяқ атамыз діни білімі болған. Мына суретті қараңыз. Мынау эксклюзив. Мен бұл суретті еш жерден көрген жоқпын. Отырған көріне ма? Біздің Шәмші атамыз. Шәмші атамыз өзінің әкесі Қалдаяқ әкемізге осындай өз қолымен осындай белгі басына өз осындай белгі орнатқан. Қараңыздар. Тек қана шығармашылықпен ән шығарып, аудан-аудан, ауылдарда қонақ болып ән шығарып жүре бермеген ол кісі. Көрдіңіз ба? Жалпы ұрпақ ретінде өзінің әкесіне осындай сол уақыттың өзінде керемет белгі орнатқан. Азаматтық. Бұл да бір игі істерінің бірі. Атап өтуге болады деп ойлаймын. Керемет естелік. Осы суретті көріп тұрғанның өзіне мен қуаныштымын. Міне Қалдаяқ атамыз. Және Қалдаяқ атаның қолынан шыққан жаңа осы жақта бұйымдар бар, соның бәрін көрдім өз көзіммен. Мықты ұстап болған ғой. Мықты. Мына сыртқы киім айтпаса да түсінікті шығар, иә. Көптеген суреттерде бар, кейбір видеоларда көрінеді. Осы жағасындағы секілді басында қалпағы болады. Осы пальтосы үстінде. Бұл Шәмші атамыздың пальтосы. Міне. Ал мынау Шәмші атамыздың әкесі Қалдаяқ атамыз киген таза барқыт міне. Көрініп тұр. Ши барқыт дейді бұны. Шапаны. Сақып Жамал анамыз ауырып жүрген кезде екінші әйел алуға рұқсат береді өзі. Сөйтіп Жұмаш деген апамыз Қалдаяқ атамыздың екінші жұбайы болады. Сол кісі өз қолымен соғып берген екен осылай. Не деп ойлайсыздар бұл? Бұл шашпау. Осылай. Үйге кіріп келе жатқан кезде шашпауы сыңғырлап белгі беретін болған. Күшті, иә, ерекше әдемі. Баян, мен сізге тағы бір нәрсе көрсетейін. Ақыры Қалдаяқ атамыз жайында керемет құнды жәдігерлер бар бізде. Шаң басқанның өзі маған ерекше. Қалдаяқ ұстаның қобдишасы бұл сол замандағы. Сырсандық ташамыз. Бұның ішінде
Но қалдай атамыздың өзінің ағаш балғасы. Но қалдай атамыз істеген темірден кісен дейді. Кісен неге қажет болған уақытта? Тапсырыс берген болып тұр ғой, иә? Қалдай атамыз істеген. Өзі темірден түйін түйген керемет ұста болған. Темірді иген десеңізші, кәдімгі иілген бар. Темірді, иә. Но кепсер дейміз. Қолдан жасаған, қолдан жасаған. Сол заманда тұрмысқа керек заттар. Мынау енді қойқырқатын қайшы сол замандағы. Оны білемін. Ауылдың қариялары айтатын естігенім бар. Қалдаяқтан шыққан дүние өте өткір болатын тұғын дейді. Қазірдің өзінің өткір сияқты ғой. Мынау қалдаяқ атамыздың жасаған сақалы алады. Үлкендердің шашын алып береді деген қалдаяқ. Кинолардан көремін мен. Иә. Көбік дейді да бірінші, сосын осылайна. Иә, өте өткір болатын тұғын дейді. Баласы Қыдыр қалдаяқ естелігінде айтады, бізді бала кезімізді байлақ қояды дейді, алдыңызды қайыспен алдына орап алады деген. Бақыртып тұрып шашымызды алады дейді, ана қайыстан шыға алмайсың. Мына сәл қимылдамай отыру керек. Қимылдамай отыру керек, иә. Так, мынау қант шағатын қайшысы қолдан істеген қалдаяқ атамыз. Ол кезде қанттарды білесіздер ғой, ондай еді ол. Иә, иә. Мына бұл да қалдаяқ атамыздікі. Мынау енді есікке ілмектер ғой сол заманда. Бұны да жасалған. Тұрмысқа не керек сол заттың бәрін қалдаяқ атамыз жасай берген ғой міне. Тапсырыспен. Аналар, ана кепкір жарамай тұр, басқасын істеп берші десе. Палау басады жандау. Үйден дайындап бере беретін болған, иә? Бір жақтан сатып алып кеп жүрмейсің. Ол өзі сатып қайықтан аласыз, ол өзі заман сондай ғой. Қат, иә, барлығы. Бәрі қат нәрсе, қолдан істеген бәрін, иә. Мынау қалдаяқ ұстамыз жасаған екен бұның да мынау шаппа шоп дейді ғой. Бір айтыңызшы, жаңағы темір жолдан жерде пойыз өтіп бара жатқан тоқтап қалған туралы. Үлкендерден естігенбіз, соғыстың кезі болса керек. Иә. Жуковтың, Сталиннің орынбасары Жуков бар ғой, командующий, сол тапсырмасымен, соның приказымен Ташкенттен Москваға бір эшелон шыққан екен. Yeah. Соғысқа қажетті нәрселер шығар. Сонымен жүк тасымалдайтын, иә? Жүк тасымалдайтын пойыз келе жатады. Біздің мына 37 деген разъезд бар. Сол жерде бұзылып тоқтайды деген ана пойыз. Тұрып қалады. Иә, тұрып қалады. Сонымен жұрттың бәрі мына пойыз жүрмесе, ана жақтан таяқ жейді ғой. Иә. Күтіп отыр. Жүк күтіп отырған ана жақта. Жандарын шығарады. Сонымен шығады, облысқа шығады, ауданға шығады. Ойбай, мынаны кім жөндейді дейді. Бұл жөнделмесе құрыймыз бәріміз дейді. Сонымен бір жөндесе қалдаяқ жөндейді дейді. Ол қалдаяқ деген қайда? Шәуілдірде, шәуілдірдің несіне, парторгына шығады, бастықтарына шығады, қалдаяқ тап келеді. Қалдаяқ бір күн дегенде жөндеп пойыз жүріп кетеді. Көрдіңіз бе соны? Басқа ешкім істей алмайды. Бір темір пойыздың білігі темір білігі екен. Сол темір істен шыққан, оны қалдаяқ қайттан сол жерде орнына келдіріп, сол пойызды жүргізіп жіберген деген сондай әңгіме бар. Өте қажетті маман болған екен, иә? Қажетті маман болған ол кісі, иә. Бір жерде сапқоздан ашылса, ана колхозға керек болса, бастықтар приказ шығарады, қалдаяқ осы жаққа керек деп алып кете береді. Сонда деймін да, Сақып Жамал анамыз ол тектінің ұрпағы болған. Иә. Төренің қызы болған. Мына көріп тұрмыз, арабша кітаптардың барын тауысқан. Сондай оқыған, көз ашық, ортадан шыққан. Қалдаяқ атамыз айтып тұрмыз, молдалығы бар, діндарлығы бар, ұсталығы бар. Енді осындай талантты адамдардан әрине біздің Шәмші атамыз сияқты талантты бала туған, иә? Тек қана темірмен емес, тек қана дінге айналыспаған ғой, ол кісі де домбыра тартқан, қобыз тартқан. Қалдаяқтың өзі сондай әнге, өнерге жақын болған. Енді Сақып Жамал апамыздың өзі сол заманда айтысып, мысалға балдар мен қыздар айтысады сол заманда. Қыздар жеңіліп бара жатса, қыздарға көмектесе деген. Сақып Жамал апамыздың да ақындық қасиеті болған, әнге де жақын болған. Баяғана Шәмші атамыз Қорлан деген әнді ерекше орындаған. Сол Қорланды бесігінде жатқанда сол Сақып Жамал апамыздан дарыған сол кісіге. Мысалы, музыкалық үлкен консерваторияларды бітірсе де, үлкен жоғары оқу орындарын бітірсе де, бірнеше инструментте ойнайтындар көп емес. Кемде кем. Иә, кемде кем. Шәмші атамыз өзіміз жаңа айтып отырмық, ондай жоғары білімді тауыспаса да. Тауыспаса да. Мандолинді ойнаған. Пианино да жақсы ойнаған. Осы екі аспапты керемет меңгерген. Домбыраны шертетіні болған. Домбыраны да шертеді. Иә, тағаттап баса да. Слух бар ғой бәрібір дегенмен де ол кісіде. Домбыраны да шерткен, бірақ основной жаңағы мандол мен пианино да қатты жақсы ойнаған. Көп әндерін мандолмен шығарған деп
естейміз. Осында екі бөлмелі кішкентай ғана үйден шығып, бүкіл елдің олына айналу екінің біріне бермаған бақ қой. Бүкіл саз әлемінің патшасына айналу. Осындай әдемі нотада, осындай әдемі әуенмен мен бүгінгі бағдарламаны аяқтағым келеді. Амантта жүздесейік.